Bizim babalarımız da İslam dinine kirdi. Onu kabulde, soğuksuz kabuldadı. Kirgenden kiyin oğan ne istedi? İslam dinine septiklerin kostu. Bükül Kazak eline İslam dinine jetkizdi. Ata-babalarımız orazan ıstağan kezde bir oqiqalar keledi. Silekin jutpay oraza ıstağandar keldi. Tipti. Ne üçin jutkan joq oqıs? Anamız aytıp beret ja oqıslar түстен кейін денесі қақсайтын дейді жаңа. Ыстығы көтеріледі дейді. Су жоқ қой, су жұтқан жоқ қой іштерсе. Ол құлайды дейді, жатады жаңа. Шүберекті малып алып, шекезді маңдайына қойып, сондай киіз үйде қараңғы жерде жатады дейді жаңа. Ораза ұстап отыр, қиналып отыр, денесі ыстығы көтеріліп отыр, бірақ ашыққан жоқ оразын. Сілеген жұтқан жоқ ол адам. Не үшін? Сұрайтын адам болған жоқ та. Жұтуға бола ма деп. Ол сұрайтын адам, ол ғалым адам, ол ұзақта көлік жоқ, зу өтіп барып келеді, телефон жоқ, звондай салатын. Ол екі апта жүріп барады, оны сұрайды, қайтып екі апта жүріп келіп, ей, болады екен деп айтып, ораза бітіп қалады 4 апта ішінде. Одан гөрі ол ұстап, ой, ұстай берейік деді. Ол сөйтіп ұстады. Сілекейді жұтқан, не деген не? Қараңыз, ықылас та. Не деген ықылас ол? Сілекей жұтпау деген сөз. Міне ол сілекей бұзбайды оразаны. Қазір әлхамдулилла оқығандар көп, телефон бар, білмегенін сұрап аламыз рахат. Менің өзім ұстаздарым келіп қалса мен көп нәрсе сұрап аламын. Тансып ұстазым келіп қалады, ерсіндер келіп қалады, Ризабек ұстаздар, Қалбек ұстаздар келіп қалады, Арман Қуанышбаев келіп қалады. Ол кісілерді ана отырғанда көп нәрсе сұрап аламын. Өзім екіленіп қалған сұрақтарым бар жаңағы, мынау қалай, мынау қалай. О кісілер машалла тірі кітапханада, о кісілер тірі кітапхана, сөйлесе аласыз, білмегенін сұрай аласыз. Оны парақтап отырмайсың, жақсы кітапханада, өзі дамыған кітапхана, компьютер сияды, сыр етсе саған осыншасыншы томның мынасыншасы бетінде былай деп айтқан дарт еткізді, болды. Не деген нәрсе? О кісілер ғалым кісілердің қадірін білу керек. Бір ғалым кісі өтіп кетті, ол қасірет, ол өтіп кеткеннен кейін тірі кітапхана кетіп қалды. Бір кітапхана өртеніп кетті деген сияқты ғой. Жоқ ол кітапхана енді. Іздесең таппайсың. Ол ғалым кісі, ол сол үшін хадисте келеді ғой. Қияметтің үлкен белгілерінің бірі, қиямет жақындаған кезде Алла тағала не істеймін деді, ілімді ақ қоямын деді. Ол ғалымдардың көкейінен ақ қоймаймын деді. Білген нәрсені бірден ұмытып қаласың деген сөз емес. Ілімді ғалымдарды алумен ақ қояды. Ғалымдарды алып қойған екен кімдер қалады? Кілең надандар қалады да. Ол өзі адасады, өзіне адастырады деген сөзді. Менімше былай деген сөз шатлай сақтасын. Менімше деген нәрсе құртады ғой бәрі. Менің ойымша ол былай де. Ол ойымды қой деген қою керек, ол ойымды. Адамның ойы ол шариғат емес ол. Білмедік пе? Болды, оны білмегесінен сұрау керек. Ойымен айтып кетуге болмайды ол шариғатты. Былай деп айтсаңыз, Алла тағала осылай деп айтты, пайғамбар осылай жеткізді деген сөз. Олай болмай қалса не болды? Жалған айттық деген сөз, Құдай сақтасын. Алланың атынан сөйлеп кеттің сен. Сен діннен шығып кетесің өзің. Білмеген қалетте. Мұсылман болу әсте-әсте, кәпір болу бір пәсте деді. Не үшін айтты оны? Сөзді абайлап сөйле деген сөз. Екінің бірі дін жөнінде сөйлеп кетті ғой қазір. Бізде мынандай, шариғатта мынандай. Ақынсың ба, ақындығыңды қыл. Кірме ол шариғат. Заңгерсің ба, ол заңдың біл. Ислам заңына араласпа. Исламның өзінің заңы бар. Біздің заңдар күнде ауысады. Күнде өзгереді. Ислам заңы ауыспайды. Пайғамбар жоқ енді, жеткізетін заңды ауыстырады. Болды, қияметке дейін барады. Ислам заңын оқысаң болды, оқыдың құтылдың. Жаттап алдың, амал еттің. Біздің заңды оқысаң сен тұтылдың деген сөз. Күнде өзгереді, күнде заңға заң шыға береді. Алланың заңы болмаған екен сол да өзгере береді.